Бразилияның Рио-де-Жанейро қаласында Олимпиада ауылы ашылды. Онда бас-аяғы 31 ғимарат бар. Кешен 10500 спортшы мен 7000 туристі қабылдай алады. Мұнда 5000 адамға арналған асхана, спорт залы, демалыс аймағы, сұлулық салоны мен діни орталықтар бар. Алайда Австралия ұлттық Олимпиада комитетінің өкілдері кешенге көңілдері толмайтындарын жеткізді. Олар ғимараттардың ішіндегі құбырлардан су ағып тұрғанын және баспалдақтардың жарықтандыру жүйесімен жабдықталмағандықтарын айтып отыр. Жаңа Зеландия мен Ұлыбритания делегациялары да осыған ұқсас шағым түсірген. Ал қиындықтар шешілгенше, Австралия делегациясы жақын маңайдағы қонақ үйлерге жайғасатын болады. Because of the combination of plumbing and electrical issues. Біздің ойымызша олимпиада ауылы әлі дайын емес және спортшылар үшін қауіпті. Өйткені мұнда газ жеткізу жүйесі қалпына келтірілмеген. Электр қуатымен қамту мәселесіне қатысты да осыған ұқсас қиындықтар бар. Сондай-ақ кәріз жүйесі де қирап тұр. Мен бұған дейін қызмет бабымен 4 олимпиадада жұмыс істегем. Алайда мұндай жағдайды алғаш көруім.